муниципалдық телеарна тілшілері әзірлеген жаңалықтар топтамасымен таныс болыңыздар. Студияда Эльмира Садуақасова, кеш жарық. Алдағы хабарымыздан көретіндеріңіз. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов жұмыс сапарымен Жамбыл ауданына барды. Аймақ басшысы жергілікті тұрғындармен жүздесіп, агроқұрылым басшылығына бірқатар тапсырма жүктеді. Ана өліміне жол берген ақхалаттыларға қандай шара қолданылады? 35 жастағы келіншектің өліміне қатысты тексеріс жұмыстары жалғасып жатыр. 12 айдың ішінде 900 миллион теңгеге жуық кіріс облыстық мемлекеттік мүлік және жекешелендіру департаменті 2021-ді қорытындылады. Жамбыл ауданындағы Жамбыл ауылының халқы жергілікті агроқұрылым өкілдерімен жүздесті. Басқосуда қордаланып қалған әжептәуір мәселе көтерілді. Тұрғындар жергілікті аграриден өздеріне тиесілі пайды уақытында беруді талап етіп отыр, әрі жем азық көлемін ұлғайтуды сұрады. Жиынға ауданға жұмыс сапарымен барған облыс әкімі Құмар Ақсақалов қатысып, агроқұрылым басшылығына біраз сын айтты. Нендей жұмыс атқардыңдар, қандай жоспар бар? Жиын бастала сала облыс әкімі Құмар Ақсақалов жергілікті агроқұрылым басшыларының халық үшін жасап жатқан шаруалармен танысты. Мәселен, Атамекен агросеріктестігінің Жамбыл ауылдық округіндегі ауылдардың барлығында жері бар. Жалпы көлемі 13 мың гектар, ал аудан көлемінде ел егетін танап 70 мың гектарға жуықтайды. Осындай үлкен аумаққа ие бола тұра агроқұрылым өкілдері былтыр елді мекендерге ауыз толтырып айтарлықтай жағдай жасамаған көрінеді. Жамбыл ауылдық округінде 900-ден аса пайшымыз бар. Жыл сайын оларды малға беретін жемазықпен қамтамасыз етеміз. Жұмысшыларға көмір мен отын жеткізіп береміз. Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне мереке қарсаңында 50 мың теңге көлемінде демеушілік көмек көрсетеміз. Сонымен қатар, былтыр аз қамтылған 20 отбасының балаларына жаңа жылдық сыйлықтар тарту еттік. Бұл іс аздық етеді. Құмар Ақсақалов ауыл даму үшін нақты бастамаларды қолға алуға жеттеді. Жыл сайын тұрғындардың алдында атқарған жұмысты қорытындылап, олардың арыз өтініштерін тыңдап, жоспармен бөлісу керек. Покажите, как вы отработали 2021 год. Сколько ТО заработало? Халықпен кездесіп 2021 жылы атқарылған жұмыстарыңыз жайлы есеп беріңіздер. Қанша өнім алып, қандай пайда көрдіңіздер. Мұның барлығын жұрт білуі тиіс. Бұл заңда бар. Яғни сіздердің тікелей міндеттеріңіз. Ал Жамбыл ауылында ондай кездесулер мүлдем болмаған екен. Елді мекендерді дамытуға жыл сайын атсалысуға жет. Алайда бұл барлық жауапкершілікті диқандарға арту дегенді білдірмейді. Ауылдарды гүлдендіру әр азаматтың міндеті деді облыс әкімі. Шара барысында жергілікті тұрғындардан өтініштер түсті. Саян Адрақов пайшыларға бөлінетін жемазық мөлшерінің аздығын айтты. Онымен қоса еншіміз уақытылы берілмейді дейді. Өткен күзде мүлдем алмаған екен. Басқа бір аудандарда мысалы, Есіл ауданын алатын болсақ, әр отбасында ұн береді. Ол неге ақша қарамаса, пай өзіне бөлу ақшасын береді. Ә бізде не жем жоқ, не ұн жоқ. Не қайсынан жеткіземіз сонда? Агроқұрылым өкілі Кентал Исламов бұл мәселенің түйінін жақын арада шешуге сөз берді. Тұрғындарға бөлінетін пайдың мөлшері де артады. Осы орайда Құмар Ақсақалов аграрийлерге жұмысшылардың жалақысын жыл сайын өсіріп тұруды тапсырды. Айта кететін тағы бір мәселе, қазіргі күні Жамбыл ауылындағы мектеп жөндеуді талап етеді. Бұл жұмысты Атамекен агросеріктестігі қолға аламыз дейді. Биыл мамандар білім ошағын қалыпқа келтіріп, оқу құралдары мен компьютерлерді жаңартпақшы. Тұрғындардың үйіне су да кіргізіп береді. Бұған билік қолдау көрсетеді. Су құбырлары ауыл дың көшелеріне тартылу керек, әрбір үйге кіргізілу керек. Біз мысалы қанша қаражатты развозящий сетке бөлдік қой. Әрбір көшеде развозящий сеттері болады ғой. Енді үйдің ішіне кіргізіп алу керексіңдер. Оған да жаңағы шаруа қожалықтың басшылары көмектесу керек. Өйткені ол да біраз шығын. Сонымен қатар алдағы уақытта Жамбыл ауылдық округіндегі мектептерде бала санын көбейту үшін елді мекендерге оңтүстіктен азаматтар көптеп көшіріледі. Сол себепті ауылдарда жаңа баспаналар салынып, жұмыс орындарын ашу көзделіп отыр. Бердімұрат Баймұқан, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Петропавлдық жолаушы тасымалдаушыларға мемлекеттің қолдауы қажет. Өткен жылы автопаркіні лизингке жаңартып алған автобус иелеріне енді сол қарызды өтеу қиынға соғуда. Мәселе парламент мәжілісінің депутаты Дмитрий Колодамен өткен кездесуде көтерілді. Мағжан Ахмадина тарқатады. Облыс орталығында күніне түрлі бағытта 200 автобус жолаушы тасымалдайды. Соның 100-і өткен жылы алынған су жаңа көліктер. Бұл әрине көпшілікті қуантқаны рас. Бірақ қоғамдық тасымалмен айналысатын кәсіпорындардың қуанышы ұзаққа бармады. Өйткені лизингке алынған автобустардың қарызын төлеу қиындық тудыруда.
2021 год выделено было из местного бюджета 450 миллионов тенге. 2021 жылы жергілікті бюджеттен 450 миллион тенге берілді. Оның 34 миллион тенгесі жол ақысын субсидиялауға кетсе, қалған бөлігі қарызды төлеуге жұмсалды. Жолаушылар тасымалынан түскен қаржының да жартысынан астамы соған кетеді. Біз жол жүру ақысын 2017 жылдан бері көтерген емеспіз. Ал сол уақыттан бері жанар жағармай бағасы талай рет қымбаттады. Тағы көліктерді жөндеу, қызметкерлерге жалақы төлеу деген шығындарымыз бар. Жыл басында қоғамдық тасымалмен айналысатын кәсіпорындарға республикалық бюджеттен 575 миллион теңге бөлініпті. Бірақ мұның өзі жыртыққа жамау бола алмайды, дейді облыстық автокөлік одағы қауымдастығының төрайымы Галина Семенова. Ол қаржы осыған дейінгі қарыздарды жабуға жұмсалыпты. Сол себепті мұндағылар тағы 3,5 миллиард теңге қажет, дейді. Жиынға қатысқан мәжіліс депутаты Дмитрий Колоданы мұндай өзекті мәселені мемлекеттік органдар емес ұйым өкілдері көтеріп отырғандығы қызықтырды. Единственный вопрос интересует, почему эта инициатива исходит? Бұл жергілікті билік өкілдерінің құзырындағы мәселе. Қалалық және облыстық бюджеттің қаржысы шектеулі болса, неге бірден жоғары жаққа сұрау салынбады? Мені осы мәселе қызықтырады. Қазір шаһар әкімдігі құжаттарды облысқа бердік деп отыр. Мәслихаттың қарауын күтпей-ақ құжаттарды бірден республика деңгейінде ұсыныңыздар. Әйтпеген жағдайда уақыт жоғалтып аласыздар. Айта кетейік, бүгіндері қалада жолаушы тасымалмен үш серіктестік пен сонша жеке кәсіпкерлік айналысады. Мағжан Ахмадина, Александр Янцин, муниципалдық телеарна. Жоғалған адамдарды іздестіреді, жасырылған жарылғыш зат пен есірткіні табуға көмектеседі. Үстіміздегі жылы облыс аумағында ішшілеттердің көмегімен 40-тан астам қылмыстың беті ашылған. Мұнда 50-ге жоқ ерекше төбет қаладағы кинологиялық орталықта бапталады. Бүгін мектеп оқушыларына арналып аталған мекенде экскурсия ұйымдастырылды. Сейчас мы вас как раз проведем по зданиям, ознакомим с работой кинолога. Кто-то из вас даже может поучаствовать, побыть кинологом. Кинологиялық орталықта барлығы 49 қызметтік ит баптала. Төбеттер жарылғыш заттарды ғана емес, есірткіні және үсті-үсті жоғалған адамдарды іздейді. Экскурсияға келген балаларға төрт аяқты көмекшілердің қатысуымен қандай қылмыстардың жолы кесілгендігі жайлы баяндалды. Балаларға қызметтік иттердің жасырылған затты қалай іздегені қызықты болды. Белла есімді лабрадор тасаға тығылған нашаны бірден тауып алды. Бұл иттің қызметтегі негізгі міндеті қылмыс. Скер жасырған есірткіні іздеп табу. Сегодня управлением по противодействию наркопреступности. Бүгінгі шараның мақсаты жасөспірімдер арасында нашақорлыққа жол бермеу. Экскурсия барысында кинологтар мен олардың төрт аяқты серіктерінің қызметі көрсетілді. Жалпы ағымдағы жылы облыста кинологиялық орталықта бапталатын ішшілеттердің көмегімен 40-тан астам қылмыстың беті ашылған. Дана Сәлімқызы облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленген. Өңірде ана өлімін жасыру фактісіне қатысты тексеріс жұмыстары әлі де жалғасуда. Естеріңізге сала кетейік, осы аптаның басында медициналық және фармацевтикалық бақылау комитетінің облыстық департаментінің мамандары Тайынша ауданының 35 жастағы тұрғыны Әйгерім Қазезованың өліміне қатысты жүргізілген тексерістің нәтижесін жариялады. Комиссия қорытындысына сүйенсек, облыстық көпбейінді аурухананың дәрігерлері келіншектің көз жұмғанын жасырып қалған. Нақтырақ айтсақ, мамандар жер қойнына тапсырылған азаматшаның туыстарына бір ай бойы оның қайтқандығы жайлы құжатын бермей, қағаз жүзінде Тайынша аудандық ауруханасында емдеген. Бұл заңбұзушылыққа екі медициналық мекеменің оңға жуық қызметкері жол берген. Бүгін облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Нұрлан Айманов бақ өкілдерімен кездесіп, ведомство жанынан құрылған комиссияның жұмысы туралы баян етті. По Тайыншинской районной больнице нами принято решение. Бұл іске қатысты медициналық ұйымдардың екеуінде де тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Күні кеше ғана Тайынша аудандық ауруханасының директорына қатысты шешім қабылданды. Ол шығарылған тиісті бұйрыққа сәйкес орнын босатты. Ал облыстық көпбейінді аурухананың әкімшілігіне қатысты шешім 1-2 күнде облыстық әкімдікпен бірлесіп қабылданады. Өңірдің құрылыс саласында мамандар тапшы, сондықтан секторға жастарды тарту шаралары мықтап қолға алынған. Осы ретте облыс орталығында студенттерге арналған бос жұмыс орындарының жәрмеңкесі өтті. Оған 16 кәсіпорын қатысып, 1000-ға жуық жұмыс орнын ұсынды. Николай Погодин атындағы облыстық орыс драма театрының фойесінде ине шаншар жер жоқ. Мұнда жастарға жұмыс ұсына келген 16 кәсіпорын өкілдерінің әрқайсының маңында ұзын сонар кезек. 500-ге тарта студент өздерін қызықтырған мекемелер жайлы кеңірек сұрастырып білуде. Солардың бірі гуманитарлық техникалық колледждің 3-ші курсында оқып жүрген Жанель Баяндина. Математикам жақсы болатын сабақ уақытында, сонда мен бухгалтер мамандығын таңдадым. Негізі осы мамандық маған өте жақын и маған ұнайтын мамандық болып келеді. Ұсыныстарды қарадым, мамандығым бойынша бар.
қарастырдым, қазір сұрастырып көремін. Бүгіндері қаладағы кәсіпорындарда 1000-нан астам бос жұмыс орны бар екен. Соның 400-і тұрақты, ал қалғаны уақытша жұмыс болып табылады. Мамандар әсіресе өндіріс, денсаулық, білім беру, қызмет көрсету және құрылыс саласында тапшы. Соңғысында 300-ге жуық жұмыскер жетіспейді. Қазіргі таңда шаһарда құрылыс ерекше қарқын алғаны белгілі. Шаруа әсіресе жаз айларында қыза түседі. Сондықтан осы уақытта компаниялар студент жастарды жұмысқа тартуға әзір. Өз ұсыныстарын бер, 75 адам осындай жазда жұмысқа қатысуға дайын. Оған да біз міне мынау мердігер компаниялар шақыртып, солармен келістік. Ақысын толықтай төлейді. Әрине, ең бірінші бұл жұмыстарды өткізгенде апатсыз, ертең қол жастар істелетін жұмыстар беріледі. Бірақ ең бастысы, жаңа айтып кетейін, бюджет арқылы толықтай қаражат бар. Сондықтан менің ойымша жастарға бір жақсы мүмкіншілік жазда демалуға да және де жақсы бір жұмыс деп өз-өздеріне қаражат табуға. Өткен жылы да жастарды жұмысқа тарту шаралары жүргізіліпті, бірақ өтініш берген 100 студенттің тек 40-ы ғана еңбек етуге ниет танытқан. Әкімдіктегілер кейбірі тұратын жері болмағандықтан ауылдарына кетуге мәжбүр болды дейді. Сондықтан биыл жазғы уақытта еңбектенемін дегендерді жатақханамен қамту көзделуде. Жалпы колледж және жоғарғы оқу орындарын аяқтаған түлектер жастар тәжірибесімен алғашқы жұмыс орны жобаларына қатыса алады. Биыл аталған бағдарламалар бойынша екі қолға бір күрекпен қамтылғандарға ай сайын шамамен 92 000 теңгеден төлейді. Машан Ахмадина, Александр Янцин, муниципалдық телеарна. Ветеринария инспекциясының мамандары өткен жылды қорытындылады. Айтуларынша, былтыр облысымызда 58 000-нан аса мемлекеттік қызмет көрсетіліпті. Яғни тұрғындары 41 000 ветеринариялық анықтама алған. Қалған қызметтері ветеринариялық паспорт беру бойынша көрсетілген. Алғашқы аталғанын алу үшін жерлестеріміз орталыққа өтініш тастаулары қажет екен. Сонымен қатар адамның жеке басын куәландыратын құжат керек. Ал ветеринарлық паспортты алу үшін жергілікті маманға жүгіну қажет. Құжаттар тегін беріледі. Бұл қызметтердің барлығын онлайн түрде жасауға болар еді, бірақ оған арналған техникалық мүмкіндіктер әлі жасалмай тұр дейді Қызылжар ауданының ветеринариялық станциясының директоры Ербол Бәтенов. Малды сату кезінде қызметке, малды басқа бір жерге сатуға, жаңағы малдың жаңағы шығатын сүтті бар, етті өнімдерін соларды сатар кезде жүгінеді. Оны жаңағыдай ол да өте қолайлы, жаңағы бірінші деген өтініш жазады, содан кейін жаңағы малдаргерлер жаңағы сол жердегі малды қарайды. Или жаңағы сыр нелерін малдың шығатын өнімдерін қарайды. Содан кейін сол жерде жаңағы қағазын толтырады да қолын қойып, мөрін қойып беріледі. Жаңағы ветеринарлық анықтама бір күннің ішінде беріледі. Мемлекеттік мүлік және жекешелендіру департаменті 2021 жылды қорытындылады. Былтыр ведомствоның жұмысы нәтижесінде қазынаға 900 миллион теңгеге жуық қаражат түсіпті. Биыл мамандар шаруаны жалғастырмақ ниетте. Наурыздың алғашқы 10 күндігінде 2 бірдей аукцион ұйымдастырылмақ. Сатылымға 2 бірдей нысан, компьютерлік техника мен смартфон сынды дүниелер шығарылады. Барлығының құны нарықтық бағадан едәуір төмен. Мемлекеттік мүлік және жекешелендіру департаментімен өткен жылы атқарылған шаруа ауыз толтырып айтарлықтай, тіпті былтырғы көрсеткішті рекордтық деуге де болады. Ведомство шағын және орта бизнес өкілдеріне облыс бойынша жалпы аумағы 1700 шаршы метрді жалға беріпті. Қазынаға түскен пайда 19 миллион теңгені құраған. Сонымен қатар мемлекеттік мүлік департаменті сенімгерлікке беру бойынша жұмыс атқарады. Ол дегеніміз 21 жылы 5 үй-жайды сенімгерлікке бердік. Ол біз Заречный кентінде орналасқан соттағандар отырған мекемелерде шағын үй-жайлар болады, соларды біз сенімгерлікке береміз, яғни бизнес өкілдеріне. Ол дегеніміз біздің шарттарымыз ол косметический жөндеу жұмыстарын жасайды жаңағы үй-жайлардың ішінде. Және де сотталғандарға жұмыспен қамтиды. 2014 жылдан бері елімізде бірыңғай баланс ұстаушы жобасы жүзеге асырылуда. Мақсат мемлекеттік мекемелерді барынша тиімді пайдалану. Мәселен, былтыр облыс көлемінде 1500 шаршы метрден асатын аумақ босатылған. Атап айтар болсақ, Қызылжар, Жамбыл, Аққайың мен Мамлют аудандарының қазынашылық басқармалары мемлекеттік кірістердің нысанына көшіріліпті. Осылайша Қызылжар, Аққайың мен Жамбыл ауданында босатылған ғимараттар әкімдік балансына өтті. Ал Мамлют ауданындағы нысанды еш мемлекеттік мекеме қажет етпеген екен. Сондықтан ол госреестр.кз порталындағы электрондық аукционға шығарылды. Аумағы 242 шаршы метр, ғимарат барлық коммуникациялармен қамтылған, бағасы 27 миллион теңге.
Дәл осы аукционда Заречный кентінде орналасқан колония аумағындағы нысанда сатылымға шығарылады. 78-ші жылы тұрғызылған ғимараттың аумағы 1000 шаршы метр. Нысан қалыпқа келтіруге келмейді, тек бұзып, құрылыс материалдары ретінде қолдануға мүмкіндік бар. Бағасы 2 миллион. Тағы аукционға 33 бірдей компьютерде қойылады. Әрбіреуі шамамен 20 мың теңгеге өткізілмек. Сатылым наурыздың 9-ы таңғы 10-да бастау алады. 21 жылы 7 электрондық аукцион өткізілді. Сол электрондық аукционда 22 мүлік сатылды. 22 мүліктің бір мүлігі ол жылжымайтын мүлік, яғни ғимарат. Біреуі қолданыстан шыққан құбырлар, және де 20 нысан ол мүлік, ол автокөліктер. Ең көп пайда Есіл судың ескі құбырларынан түсіпті. Бірнеше жыл бұрын істен шыққан 155 шақырым желі 795 миллион теңгеге саудаланған. Сатып алған кәсіпкер құбырларды жер астынан өзі қазып, кен учаскелерді қалпына келтірген екен. Бұның барлығы мемлекеттік мүлік турасындағы нәтиже. Одан бөлек департамент тәркіленген дүниені де сатылымға шығарады. 2021 жылы департаментке 51350 тәркіленген зат өткізілді. Дүние мүліктерді ең алдымен мемлекеттік органға тегін ұсынамыз. Егер ведомстволар пайдаға жаратпаса, аукционға шығарамыз. Былтыр 1500-ге жоқ зат электрондық портал арқылы сатылды. Осылайша бюджетке 6,5 миллион теңге пайда түсті. Оның ішінде 5,5 миллион теңге тәркіленген көлік сатылымынан түсіпті. Былтыр барлығы аукцион арқылы 14 темір тұлпар өткізілген. Келесі аукционды мамандар наурыздың үшіне жоспарлап отыр. Мұнда лотқа бензоара, мотоблок пен смартфондар қойылады. Эльмира Сыдуақасова, Қазбек Арықпаев, Александр Янсен, муниципалдық телеарна. Теория мен тәжірибені ұштастыра отырып берілген білім бойға да ойға да жақсы сіңеді. Солтүстік Қазақстан кәсіптік педагогикалық колледжінде 11 мамандық бойынша 1000-нан астам жас білім алады. Бірқатар студентке сол мамандық бойынша жұмыс істеп жүрген жандар келіп сабақ береді. Мұндай оқу форматының артықшылығы жайлы толығырақ келесі бейне материалда. Асқар Исмағұлов төтенше жағдайлар департаментінде қызмет етеді. Бұл оның негізгі жұмысы. Ал қолы босаған кезде Солтүстік Қазақстан кәсіптік педагогикалық колледжінде дәріс береді. 20 жылдан астам тәжірибесі бар білікті маман болашақ өрт сөндірушілермен білген түйгенмен бөлісіп келеді. Преподаю по совместительству по двум специальностям. Төтенше жағдайлар кезіндегі қорғаныс және өрт қауіпсіздігі мамандығына оқып жүрген студенттерге сабақ берем. Сабақты қызықты етіп өткізуге тырысам. Адам құтқару, адамдарды эвакуациялау сияқты жаттығулар ұйымдастырып тұрамыз. Ол үшін арнайы кабинеттерде қарастырылған. Қазір студенттер арнайы қорғаныс киімі мен газ тұтқыш баллонды қолдану әдісімен танысуда. Ұл-қыздарға Асқар Исмағұлов бағыт-бағдар беруде. Жастардың айтуынша мұндай тәжірибелі маманның берері мол. Мечтала поступить на пожарную безопасность. Өрт сөндіруші мамандығына түсуді армандадым. Қазір еш өкінбеймін. Тәжірибелі оқытушының арқасында болашақ мамандығым өзіме қазірден бастап ұнауда. Тәжірибесі бар, 22 жылдық. Бізге түсіндірді ғой. Бүгінгі таңда колледжде 230-ға тарта болашақ өрт сөндіруші білім алып жүр. Ал бұл колледждегі машина жөндеу цехы. Қазіргі таңда мұнда техникалық қызмет мамандығына оқитын үшінші курс студенттері практикадан өтіп жатыр. Жастарға Виталий Куряпин нұсқау беруде. Осыдан 30 жыл бұрын осы оқу мекемесін тәмамдаған азамат бүгінде өзі түлеп ұшқан колледжде оқытушы. Проводить занятия практически. 10 жылдан бері студенттерге практикалық сабақ өткізем. Балаларға көлік жөндеу барысындағы негізгі жұмыстарды үйретем. Оған қажетті құрал жабдықтың барлығы бар. Цех жаңа құрылғылармен осыдан бірер жыл бұрын ғана жасақталды. Сондай-ақ республикалық жас маман бағдарламасы аясында 4 көлік сатылып алынған. Жастар жеңіл көлік дөңгелектерінің қаншалықты дұрыс тұрғанын арнайы монитор арқылы бағалайды. Аспапты Владимир Сафронов басқаруда. Жастың көлікке деген қызығушылығы ерте жастан оянған екен. Проходим в этом цеху. Сабақтарымыз осы цехта өтеді. Өзім колледжді тәмамдағаннан кейін жоғары оқу орнына түспекшімін. Білім алып жатқан мамандығым бойынша жұмыс істегім келеді. Қазіргі уақытта колледжде техникалық қызмет көрсету мамандығына 200-ге тарта жас оқып жүр. Жалпы оқу орнына өз ісімен ұстаздықты ұштастырған мамандар барынша тартылуда. Мұндай мамандардың жастарға берері мол. Алдияр Айтбаев, Александр Янсен, муниципалдық телеарна. Бүгінгі айтарымыз осы. Құрметті көрермен, үйден шыққанда маска тағып, әлеуметтік арақашықтықты сақтауды ұмытпаңыздар. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.